Гүлнар Тур саяхат компаниясының басы тағы да дауға қалды. Қостанайлық 80-ге жуық турист Түркиядан кері қайталмай отыр. Олар маусымның 29-ы елге оралуға тиесе далайда ұшақ болмай, қазақстандық саяхатшылар 5 күннен бері бөтен елде жіпсіз байланып отыр. Себебін сұраса, Гүлнар Тур компаниясының өңірдегі өкілдері бізбен тілдескісі жоқ. Микрофонға жауап беруден бас тартқан аға менеджер Жұлдыз Құмарова саяхатшылардың артық күндеріне өзіміз төлеп жатырмыз деумен шектелді. Басқа шығындарды мойнымызға алмаймыз деп кесіп айттым. Қостанайлық туристер үшін бұл саяхат әттегенде сәтсіз басталды. Маусының 19-ы күні сапарға шығуға тиісті рейс кейінге шегерілді. Одан кейін ұшақ апатты жағдайда әуежайға қайта қонды. Тек араға 3 күн салып, әуе кемесі Анталияға жол тартты. Қазір туыс-туғандар Түркияда амалсыз аялдаған туристердің жағдайына алаңдап отыр. Я позвонил жене, говорит, нас выселили. Мен жаңа жұбайыммен сөйлестім. Айтуынша, оларды 5 жұлдызды қонақ үйден маусымның 28-інде шығарып жіберген. Одан кейін бір жайсыз жерге орналастырған. Бір қонақ үйден екіншісіне ауыстыра береді дейді. Өйткені артық жауапкершілікті ешкім мойын алғысы келмейді. Людей очень много, жара. Адам өте көп, ауа райы ыстық, қашан ұшатындықтарын білмейді. Ертең деп уәдемен тойдыра береді дейді. Міне 5-ші күн не боларын білмей бейхабар жатқандарына.